Менің атым Ұлту. Осы компанияда, жаңа айтып кеттім ғой, бриллиантовый директормын. Вообще сеть деген өте керемет нәрсе екен, бәрілеріңізге айтамын. Мен сетьті білмейді екенмін. Мен Қағанатта повар болып істегенмін. Сетьте жүргеніме қазір 5 жыл болды. 5 жылда төрт компанияға кіріппін, төртеуінде де плюс, жақсы ақша тауып, үй салып. Супер. Жақсы не қылдым. Мен варикозға ол кезде бір өнімді алып ішіп, действительно результат көргенмін. Мына жерде де результат көріп жатырмын. Бәрілеріңізге айтарым: денсаулықтарыңызды түзей жүріп, ақшаға жетіңіздер. Үлкен ақша бар бұл жерде күнделікті. Действительно, апай айтып жатқанда, күнделікті емес, сағатына, минутына түсіп жатыр ақшалар. Қазір бриллиантовый директормыз, міне, 50-60 мың кей күні түсіп қалады, кей күні аз дегенде 30 мың, 5 мың, 10 мың түсіп жатады. Действительно керемет. Сол үшін қазір туыстарыңызға, таныстарыңызға айтыңыздар. Ертең күні ол кісілерді біз жазып алуымыз мүмкін. Сол үшін бәріңізді шақырамын. Рахмет үлкен.